Діни мекемелер көбіне қайырымды азаматтар есебінен өздерінің шығындарын өтеп, түрлі жөндеу жұмыстарын атқарады. Екібастұз мешітінде ашылайын деп жатқан Құран оқу бөлмесінің кіреберісін сондай жандар көріктендірген. Гидропром деген құрылыс пен айналысатын осы мынау түгел қаламыздағы этаж үйлерді салып жатқан ағамыз Исламбек деген ағамыз басшы болып, қазіргі біз тұрған жерді өздерінің жаңағы компаниясының атынан жұмысшыларын жіберіп жасап берді. Негізгі енді осы жерде жасалып осы тұрған алаңша бұл тұрған есік бұл Құдай қаласа Алладан рұқсат болса ішкі жағын тағы істеп жатырмыз. Арнайы Құран оқитын жеке бөлме болатын болады. Келуші жамағат мешіттің негізгі бөлігіне кірмей осы бөлмелерді Құран оқып кете алады. Гидропром серіктестігі сол бөлменің есік алдын тегістеп, тақташалар төсеп берген екен. Тағы бір қайырымды жерлестеріміздің де қырған егістері айтуға тұрарлық. Мешіттің қасында қайтқан кісілерімізді жуындыратын бір арнайы орын болса ғой, өйткені көпқабатты үйлерде мәйіт жуу жағдайы өте қиын болғандықтан соны ойластыра отырып, біз қазір осы істі қолға алдық. Алла разы болсын, кәсіпкер ағамыз Әрбейіп Елтай ағамыз және Әрбейіп Қанат ағамыз ағайын досы кісілер, Алла разы болсын, Алла үшін біз сауап алайық, халыққа пайдамыз дейсін, осы халқымыз аман болсын, халқымызға бір кішкентай да болсын бір жаңағындай қол үшін берейік деп әдейі осы істерді қолға алып, ол кісілер өздерінің қаражаттарымен иншалла істеп жатыр. Бұл бөлмеде қайтыс болған адамды арулау өткізіледі. Ол үшін барлық жағдай жасалған екен. Қасиетті Құранда шамасы жеткен мұсылманға мешіт салып көмектесуге бұйырған Алланың үйіне қол ұшын бергендердің ісі де мол сауап алады.